Сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, мистер Баха, және Нетсил. Және, достар, біз бүгінгі видеомызда конкурстың жауабын айтамыз. Видео басталмай тұрып, арнаға тіркеліп, видеоға лайк басып таста. Конкурс өте әділ түрде өтеді. Бізде конкурсқа 5 орын дайындаған болатынбыз. Ең аз орын 100 теңге, одан кейін 50 подписчик бар канал, одан кейін бізде аккаунт Brawl Stars және де төртінші орынға 180 подписчик бар канал, и бас жүлде бізде 910 подписчик бар канал, и сол аккаунтта Brawl Stars несі, базасы бар. Так, достар, бәріңізге сәттілік. Енді не дейміз? Так, достар, міне, бізде қазір рулетка фортуны деген программамен анықтайтын боламыз. Бізде жалпы, достар, 40-қа таман адам қатысып жатыр конкурсқа. Так, бәріңізге сәттілік. Біз бірінші айналымды бастаймыз. Дәл қазір айналса, бізде конкурс басталады, яғни конкурстың жеңімпазы анықталады. Қазір кім жеңетіні енді белгісіз. Мына жерде адамдардың көп қатысқандығынан мына жерде адамдардың атын оқу вообще қиын, достар. Так, кім түседі екен? Давай. Бағдат Жұманов. Ал енді, достар, Бағдат Жұмановтың шарттарды орындаған, орындамағанын тексереміз. Қазір мен көрейік. Бізде жалпы Міне, комментарийлардың астын, комментарийларды оқып жатырмыз. Енді жаңағы Бағдаттікін, Бағдаттың комментарий. Міне, Бағдаттың комментарийі тұр. Бізде Бағдат Жұманов бізге тіркелген, тіркелмеген көреміз. Бикошқа тіркелген, молодец. И қазір, так. Жалпы Ей. мына жерде жоқ, негізі бізге тіркелсе, дәл осы жерде тұру керек еді. Жалпы бізде 5 каналға тіркелу керек болатын. Менің мистер Баха деген жаңадан ашылған каналым және Нетсилдің жаңадан ашылған канал және Бикошқа и өзіміздің екі каналымызға тіркелу керек еді, Жалпы короче. Бикошқа тіркелген. Жалпы біраз адамдарға тіркелген, бірақ Бикошқа тіркелген, бірақ басқаларына тіркелген деп айта алмаймын. Тіркелмеген мына жерде. Бізде Нетсил жоқ, мистер Баха жоқ. Жарайды, мәселен, бір канал жоқ болса, еш нәрсе демейсің. Астыңғы жағынан кетіп қалған шығар, бірақ бұда бір канал тұр, қалған ешқандай канал жоқ, достар. Мистер Баха жоқ, оның екі каналы жоқ, менің екі каналыма да тіркелмеген. Мына жерде бірнеше канал болды, достар, басқа жоқ. Так, енді сен 100 теңгені ұта алған жоқсың. Біз кейінгі Жалпы фортунаны, яғни Иә. колесоны басынан айналдыратын боламыз. Так, кеттік онда. Сонымен, достар, көргендеріңдей, конкурстың шарттарын орындамасаңдар, вообще ұтпайсыңдар. Яғни барлығын тексеріп шығамыз, яғни халтурить етуге болмайды, короче, достар. Өтірік тіркелмей, мен қатысамын деп WhatsApp номерлеріңізді жазып, шарттарды орындамаған болсаңыздар, сіздер ұта алмайсыздар, достар. Бізде И қазір Ерлік Ерлік Түлегенов. Ерлік Түлегенов. Қазір біз бұл баланың шарттарды орындамаған, орындағанын көретін боламыз. Так, Ерлік, Ерлік қаяқта? Қазір тауып алайық, достар, оны. Жалпы, арасында достарын шақырмағандар бар, тіпті, достар. Бірақ шақырғандар бар. Енді олардың бәрін бүйтіп көрсететін болсақ, видео кәдімгідей ұзақ болып тұр. Сондықтан жалпы сол енді не істейміз, сол ғой енді. Қырқып алып тастауға тура келді. Так, қазір біз бұл баланы таппай жатырық, достар. Ерлік Түлегенов. Міне, таптық, достар. Так, Мен қатысам, бүкіл шарттарды орындадым деп жазып қойыпты. Мистер Баха Біріншіден тіркелген, шығады, Нетсил. үшеуміздің каналымыз шығады, и міне. О, Нетсил, молодец, мистер Баха. шарттарды Молодец. орындапсың. Ерлік Түлегенов, қазір бізге 3 адам тіркелген бе екен? Сообщениесіне жазып қойған сияқты. Ответіне жазып қойыпты. Міне, мен Ерліктен келдім, мен Ерліктен келдім деп жазып қойыпты. Лайк басып Молодец. қойық. Так, біз бұл балаға енді аккаунт не 100 теңгесін салып жіберетін боламыз. Достар, сыйлықтың таратқандары видеоның соңғы жағында, егер қызық Шығады, болса, иә. иә, соңғы жағынан көресіңдер. Видеоның соңына дейін көріңіздер. Біз екінші адамды іздейміз қазір. Бізде екінші орынға 50 подписчигі бар канал. Так, бұл нені кім жеңеді екен, біз қазір айналдыратын боламыз. Так. Кім? Так, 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 кім екен? И Дастик, Дастик. Дастик, Дастик шықты. Дастик, қазір шарттарды орындаған, орындамаған көреміз. Дастик, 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 іздейік, достар, бірінші тауып алайық бұл баланы. Жалпы жүздеген комментарийдің ішінен комментарий іздеу кәдімгідей қиын екен. Эх. Міне, Дастик таптық, достар, Дастик тұр. Шарттарды орындаған ба екен? Мен қатысамын деп жазып қойыпты. Так. Міне, тіркелген. Мистер Біздің конкурсқа қатысатын, яғни конкурста ұтатын каналдарға да тіркеліп, мінекей, тіркелген. Үш канал тіркелген. Ага. Қазір біз өзіміздің Енді иә. канал тіркелген, тіркелмеген көреміз. Мистер Бақа, о, мынау почти қазақ ютуберлерінің бәріне тіркеліп шықты ғой, Brawl Stars Ага. түсіретін. Так, 50 подписчигі бар канал. Давай, сәттілік. Мистер Бақа Нетсил конкурс деген жаңағы конкурсқа қатысатын каналдар. Тут еще оған да тіркелген. О, міне, мистер Екеуміздің Бақа де Нетсил. каналымыз шықты, Красавчик. міне, красавчик. Біз енді бұл балаға видеоның соңында беретін боламыз. Үшінші адам, бізде үшінші адам, аккаунт, Brawl Stars аккаунт. Ол аккаунтта менде кеше ғана, достар, джин шықты. Жалпы енді ол аккаунтта Тоқтайын деп екі қалды. мифический жоқ. Тоқтайын деп қалды, тоқтады, Е, тоқтады. Кім, бізде кім, кім, кім? Гвардец Кольт. Кольт, Біз Brawl қазір Stars. бұны шарттарды орындаған, орындамаған көреміз. Жалпы енді Гвардец Кольт тұр екен, міне, достар. Кольт екеуміздің де видеомыздың астына жазып шыққан, мінекей, тіркелген. Тіркелген, такс. Екеуміздің каналымыз жоқ бұл жерде, яғни бұл бұрын тіркелген, яғни бұрын тіркелсе, астыңғы жағына түсіп кетеді. Бикош тіркелген, Дарк Тиди дейді, Сабек дейді. Охо, бұл да почти қазақ ютуберлерін тіркеліп шықты полный. Еще екеуміздің де видеомыздың астына үш дос жазған, яғни мәселен, Кольттан келдім деп екеуміздің де видеомыздың астына жазып шыққан. Так, көрейік енді. Міне, О, достар о, шықты. Красавчик. Екеумізге бірдей шықты. Жалпы Гвардец Кольт, ұттың сен Games деген аккаунтты. Так, кетті. Бізде төртінші орын. Енді демек уже екінші орын бұл. Уже сыйлықтың бағасы көтеріліп келе жатыр уже. Бас жүлдеге жақындап қалдық. Так, бізде 180 подписчигі бар канал. Кім ұтады екен? Давай. Талаптарды орындаған деген, орындаған шығар деген ойдамын мен жалпы. Best of Lega. Біз, достар, ақырғы 910 подписчикті ұтатын адамды, 900 подписчигі бар каналды ұтатын адамды біз жақсылап тексеретін боламыз, барлық шарттарды орындаған, орындамағанын. Жалпы барлық шарттарды тексеріп келе жатырмыз. Үш досын шақырғанды да көрдік. Яғни бұдан алдын көріп шықтық. Міне, Best of Lega. Неге жазған? Бірақ мына жерден біздің канал көріп тұрған жоқпын мен жалпы. Так, те, ой, мынау хуль не дейтін еді? Халтур етейін деген. Халтур етейін деген ғой мынау. Жалпы тексермейді деп ойлаған шығар. Алайда біз айттым ғой, бәрін тексереміз, каждый детальға дейін тексереміз. Алайда яғни басқалардың жалпы мысалы мына адамнан келдім деп жазғанын оқи алмаймыз, өйткені видео тым ұзақ болып кетеді, яғни іш пысып кетеді деген ойдамыз. Видеоны ақырына дейін көріңіздер, достар. Ақырында біз бұл балаларға звондап, Жалпы, иә. реакцияларын тексеретін Иә. боламыз жалпы. Алдыңғы менің конкурсымда, достар, Мама Черный салған Баха деген аккаунт ойнатқан кезде мамасы көтерген еді. Біз оны видеоның соңында салған болатынбыз, көрген болсаңыздар екен. Бүгін де сондай қызық нәрсе, бірақ мына Best of Lega, яғни бұл біздің каналға Жоқ, мынау тіркелмеген. шарттарды орындамаған дос Best of Lega, сен ұтылдың. Жалпы ұтып тұрған жерінен, яғни Иә. 180 подписчиктен қолымнан ұшып кетті. Короче, көзден ұшты. Міне, біз кейінгі адамды іздейтін боламыз. Яғни басынан айналдырамыз, короче. Иә. Так, Жалпы енді бұл орындаған шығар, жалпы енді. Арасында орындамай халтур еткісі келгендер бар шығар. Алайда егер де подписчик 1000-ға жетіп жатса, достар, бұдан да вообще үлкен конкурс болады. Бұл жай ғана Иә. кішігірім конкурс. Рома Рома Казах. О, молодец. Біз қазір бұл баланың шарттарды орындаған көреміз. Мда, қазір Рома, енді Рома, қаяқта Рома? Футбол ТВ. Футбол ТВ. Страшно көп жазып шықты қайта-қайта. Қайта-қайта екі Мистер Бақаға және Нетсел Иә, екеуміздің 10 каналымызда. шақты рет жазып шыққан даже. Иә, 10 реттен жазып шыққан почти. Қазір көреміз енді. Бәріңізге сәттілік, достар. Бас жүлде ұтып алу сіздер үшін үлкен не деп ойлаймын? Жеңіс деп ойлаймын. Так, Так, бұл менің видеом астында емес секілді. Қазір енді Мистер Бақаның, яғни Мистер Бақаның видеосында көреміз. А, жоқ, шықты, достар, мінекей. О, красава, қазір көреміз каналға тіркелген. Рома Қазақ. Мінекей, Мистер достар, Бақа. Мистер Бақа Бикош шықты. Демек, уже тіркелген. Өйткені Мистер Бақаның екінші каналы ең астында жазылып тұрады. Нетсил шықты, Мистер Бақа таптық. Так, түсеміз. Бикош төмен қарай. шықты. Ага. Потом. Потом түсеміз, қазір жетіп қалуымыз керек уже. Так. Мінекей, достар, О, тағы да молодец. екеумізге шықты. Жарайсың. Құттықтаймын, 180 подписчик ұттың. Так, бізде ең ақырғы, ең шешуші айналдырым. Иә, дәл қазір Бәріңе сәттілік, достар. Бас жүлде қазір шығады. Давай, вообще мен давай. толқып жатырмын. Давай, достар. Так. И Футбол или футбол ТВ. Красавчик. Бұл баланың қазір біз шарттарды орындаған, орындамаған қатал түрде тексеретін боламыз, достар. Жалпы, футбол ТВ жаңа іздедік, футбол ТВ Красава. шықты, мінекей. Мистер Баха. Мистер Бахаға, яғни шығарған, Бикош. бәріне жазған, тіпті 10 шақты рет жазып шыққан, достар, екеуміздің де каналымызға. Жалпы, енді смело құттықтай берсек болады. Мінекей, бірінші Нецил шықты, бірден шықты, мистер Баха О, шықты. Красава. Құттықтаймын сені. Жалпы, сен шарттардың бәрін орындадың. Достар, біз қазір олардың бәріне жазып шықтық WhatsApp'тан және звондап айттық. Иә, бірақ өкінішке орай, бәрі звондаған алмады. Бұл жерде бізде Гвардец Кольт алды. Футбол ТВ және Рома Қазақ. Иә, яғни Осы үшінші, бірден үшінші орынға дейін ағалар алды. Ал ақыр жағында, яғни 100 теңгемен, яғни Дастик, 50 подписчик ұтқан адам, ол алмады. Ватсапқа скриншотын қазір бетіне шығарамын, и ары қарай сіздер, достар, өздеріңнің, короче, звондаған реакцияларын өздерің көресіңдер. Иә, егер де, достар, осындай конкурс көп болсын десеңіздер, қане, біздің каналға тіркеліп, лайк басып, коммент жазып кетіңіздер. Бірақ, достар, егер дизлайк, жаман комментарий осы видеоның астына көретін болсақ, біз бұдан былай конкурс жасамайтын боламыз. Жалпы, біз кеттік, реакцияларын бірге көрейік балдардың, подписчик. Ал кеттік. Алло. Алло. Сен конкурста ұттың, мистер Баханың Геймс деген аккаунтын ұтып алдың. О, рахмет. Скольд деген сен ғой, иә? Иә. Болды, мен саған ватсаптан кешкісін саған аккаунтты жіберіп, парольмен жіберемін, жарай ма? Иә. Құттықтаймын. Рахмет. Алло. Алло, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Сен мистер Баха конкурсынан бір жерді ұтып алдың ғой. Қай жерін? 180 подписчигі бар аккаунт. Зат па, ютубтан ба? Иә. А, давай, давай, давай. Әсе, кім екеніне звондап тұрдым ғой. Болды, мен саған кешке ватсаптан жіберіп жіберемін. Давай, давай, давай. Ах. Так, достар, бізде жалпы бас жүлдені ұтып алған баланың реакциясын тыңдап көрдік. Бұл баланың реакциясы қатты білінді және де ол 900 подписчик бар каналда кешегінде маған спраут шыққан болатын Бравл Старста. Ал видеоға кеттік, реакциясын тыңдап көрейік. Алло. Қалай жағдай, жақсысың ба? Не болды? Сен мистер Баха аккаунтынан бір жерді ұтып алдың ғой, бір аккаунт. Бірінші нені, орынды ма? Жоқ, сен бас жүлдені ұтып алдың ғой, 910 подписчигі бар аккаунт. Ё-моё. Құттықтаймын. Қазір менде просто неде интернет болмай тұр ватсапта. Маған қазір былай жібере аласың ба? Рахмет. Мен саған кешке жіберемін полный аккаунт пен паролін. Аха. Құттықтаймын, не деймін саған. Рахмет. Нетсил қаяқта, Нетсил? Нетсил қасында. А, Нетсилға берші. Бас жүлдені ұтқаныңмен құттықтаймын. Қалайсың, Нетсил? Нормально. Жақсы. Иә. Қандай сезім екен ұтқан? Нормально. Рулеткамен өтті ма? Иә. Видеоны көрген жоқпын. Видео енді шығады. Ы. Құттықтаймын. Аха, рахмет. Жақсы. Давай. Так, достар, міне, осымен видеомыз аяқталды. Видео ұнаса, лайк басып, коммент жазып, каналға тіркеліп кет. Осындай конкурстар көп шықсын десеңіздер, достар, жақсы жақсы комментарийлер жазып кетіңіздер. Сонымен, сендермен бірге болған Нецил және де Мистер Баха. Сау болыңыздар, достар. До свидули, достар.